Баршаңызға сәлем. Менің каналыма жазылып лайк басып, келесі видеоны көру үшін қоңырау баса кетеміз. Бүгін өте дәмді сүзбелі пирог дайындайтын боламыз. Ол үшін бір жұмыртқамызды алып, оның үстіне шекер, ұн қосқышымызды салып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Және де үстіне бөлме температурасындағы сары майымызды салып, тағы да жақсылап араластырып, үстіне ұн салып, қолымызбен әдемілеп жақсылап араластырып, қамырымызды дайындап аламыз. Қамыр өте жұмсақ, осындай әдемі болады. Мінекей менің қамырым дайын. Енді қамырымызды 20 минутқа бетін жауып демалтып қоямыз. Енді салмасы үшін ең бірінші сүзбемізді алып, оның үстіне шекерімізді салып, қаймақ және де 2 жұмыртқаны салып, блендердің көмегімен әдемілеп араластырып аламыз. Мінекей осындай менде әдемі салма пайда болды. Осы уақыт аралығында қамырымыз демалып тұрғандықтан қамырымызды алып, майланған формамыздың үстіне салып, әдемілеп біркелкі қылып жайып аламыз. Шет-шетін бәрін біркелкі қыламыз. Жиегіндегіге де қамырымызды осылай жабыстырып шығамыз. Және де шанышқының көмегімен әсемдеп аламыз. Ішін шанышқының көмегімен тесіп қоямыз. Үстіне салмамызды құйып, біркелкі қылып осылай дұрыстап жөндеп қоямыз. Мінекей менің пирогым дайын. Енді қызып тұрған пешке салып пісіріп аламыз. Міне менде осындай әдемі пирог пісіп шықты. Өте дәмді болып шықты. Осы менің рецептіммен міндетті түрде дайындап көріңіздер. Каналыма жазылып, лайк, комментарий жазып, қоңырау басып кетеміз. Астарыңыз дәмді болсын. Баршаңызға рахмет. Ас болсын.